Джонни өзінің досы Ержанның үйлену тойындағы Гулян кісінде қыдырып жүрген кезде маска деген жауыз келіп барлығанда төңкеріп кетеді. Егер де ол видеоны көрмесеңіздер, дәл қазір оң жақтан шыққан леп белгісі бойынша қарай аласыздар. Ал видеоның жалғасын көрмей тұрып арнаға тіркеліп кетіңіздер және де ас болсын. Қалай жігіттер, менің жасаған сыйлығым ұнады ма? Ержан, бұл сыйлық үшін Джонниға рахмет айтсаң болады. Менің саған ешқандай да проблемам жоқ, сен өйтіп ойлама. Егерде қасыңда Джонни болмағанда сен тым жақсы өзіңнің тойыңды өткізетін едің. Бірақ та қасыңда Джонни бар екен, яғни қиналатын боласыңдар. Шық давай, Джонни! Шық, қашанға берді қалып отыра бересің, а? Егер де сен сол кезде менің ақшамды ұрлап кетпегеніңде, бұл жағдайдың біреуі де болмас еді. Істегенің үшін жаза тартуың керек сен, Джонни. Айтпашы, Джонни, айтуға ұмытып кетіппін, менің тағы да бір сыйлығым бар. Қарсы ал менің сыйлығымды. Бүгін той болады деп, қасыма ешқандай да мылтықтарымды алмай келіп едім. Қап, айтпесе аты өлтіретін едім, барлығым бар ғой. Мендегі мынақта тұрған ақ кадиллакты алып қашқым келіп тұр бар ғой, бірақ та мынаның атқанынан мен жетіспей қалам ба деп қорқып тұрмын. Қазір оқтап атқан кезінде көлікті алып алып қашып кетеміз, дайын отыр Ержан. Не пәлее, мынаның ататын мәшінде неше оқ бар, әлі бітпей тұр ғой мынаның. Или атау берген сайын оқтай беде ма, не пәле, ау не болып кетті құрсын. Болды, Джонни, жетер, шыдамның да шегі бар. Ал мынаған не айтасың, Джонни? Сайтан алғыр, мен қай жерден тап болғанмын. Мұна оң не пәле тағы? Не үшін менің тосын басым айналып тұр кәдімгідей бар ғой? Жаңа маска деген андай бір түтіні бар, бір граната лақтырып еді, сол түтінді ескеп жұтып қойып едім. Содан кейін кәдімгідей басым айналып кетті бар ғой. Маска бір күн көрсетпейді ғой бізге. Менің басыма не болған түсін алмай ел атыр мен кә... Барлығы бұл жерде менің дымовая гранатамды ескеп алып, есінен танып қалып жатыр. Қайсын алып кетеміз, а? Қызды алып кетейік, на еркек талып не істейміз? Мына қызды өзіммен бірге алып кетемін. Мына қызды өзімнің қасыма салып алдым. Джонниға кедергі жасағаным үшін өзіме сыйлық ретінде алып кететін боламын. Ал не айтамын ал? Джонни, Ержан, жолдарың болсын. Сендер әлі естеріңді жия қоймайсыңдар, оған дейін мен қашып жетсемін. Джонни, сен кішкене күте тұр, мен қазір келемін. Маска деген өзінің бір шірік мәшінімен алысық қарай кетіп қалған жоқ шығар деп бойлаймын, әйтеуір бар ғой. Не дегенмен Кадиллак қалайда жетуі керек қой. Ой, опа, мен есімді жидым ба?
Өзім сенбей тұрмын бар ғой. Оф, айтеуір жаңағы басымның айналғаны кеткені жақсы болды бар ғой. Мен қай жерден тап болғанмын вообще-то. Мынау дегенің айдала бір дала қар болып отыр. Вообще мен деген Америкада жүргенде қар жоқ еді ғой. Қар бар жерге қалай тап болдым мен вообще? Жол жаққа қарай шығайықшы, бір адамдар бар шығар, сұрайық солардан. Мен деген әлі түсіне алмай келе жатырмын бар ғой. Сонда маска бізді деген түтін, андай дымовая граната дейма қалай атығандай өзі білмеймін. Соны бізге лақтырып, мені сонда алып кетіп мына жерге лақтырып тастаған ба? Ой, мүмкін емес. Масканың просто так мен үшін өйтіп, кәдімгідей қиналып кететініне мен чөта сенбеймін бар ғой. Мына жерде мен бір ретте болған секілдімін бар ғой. Есіме бір жерде салып тұр. Мына жер таныс қой маған. Барып көрейін ендеше. Осы жерден әйтеуір алдымызға бір көлік немесе бір сондай мотоцикл ма, любой әйтеуір бір жүретін бірдеңе кездессе жақсы болатын еді бар ғой. Тек, мінекей жүгіріп-жүгіріп келдік. Нақты вообще адамдар тұра мекен, есігін тықылдатып қағып көрейік. Қазір адам болып жатса ашар маған қарай. Оған дейін мынақтарды басқа жерлерге барып көрейік. Тек, мына жер деген сарай жағы ма сондай бірдеңе ғой. Мына жерде деген қар кәдімгідей көп екен. Мынақта ешкім болмаған, өйткені қарды қараңыздар, ешқандай да адамның ізі жоқ. Бұл жерде шынымен де ешкім тұрмайтын секілді ма? Қалай вообще мынау? Қарда деген ешкімнің де ізі жоқ. Әлде барлығы да көшіп кеткен бе? Білмеймін, түсінбедім вообще бар ғой. Мен тірімін ба мен өзі? Түс көріп жатқан жоқпын ба? Қазір өзімді ұрып көрейінші. Жоқ, жөтіп сезіндім мен жөтіп. Мен жаңа алыстан осы жерден бірдеңе... Мен мына жерден бірдеңе көріп тұрмын ба? Қазір жақындап көрейін. Жөтіп көзіме дұрыс көрінбей тұр. Мынау дегенің мотоцикл ма? Ой, жаңағы тілегім жақсы болған сияқты ғой. Бір мотоцикл ма көлік па бірдеңе тауып алсам екен деп едім. Тіпті жақсы болды. Қазір енді басқа жаққа қарай барып көрейік. Ар жақтарда не бар екен, а? Және неге мен осы қалада, қала ма, ауыл ма бір өзім жүрмін? Оң жаққа қарай кетіп бастайық. Сол жерден қазір бірдеңе тауып алатын шығармыз. Опа, жолдан шығып кеттік қой кәдімгідей. Әйтеуір мотоциклдің бензині, газы бар екен, соған таң қалып отырмын ба ғой. Как будто біреу маған әдейі осыны тастап кеткен секілді бар ғой. Кім тастап кетсе де, от души рахмет, маған кәдімгідей көмектесіп жатыр мынау. Қала деген тып-тыныш. Ешқандай да мен тіпті машинның ізі бар екен, бұл жерде енді базар жоқ, бірақ та мен ешкімді көріп тұрған жоқпын. Әйтеуір бір светтер жанып тұр. Мына жерде дым жоқ екен, ар жаққа қарай барып көрейік. Солға бұрыламыз былайынан. Мынақтарда деген гараж бар, тағы да бір зданиелер бар. Опа, пойыз жол бар. Тек, мынау дегенің не пәле тағы? Мына жер ашық па өзі? Опа, жабық екен. Басқа жағынан барып көреміз қазір ендеше. Мынау деген мен чөті мынаны да бір жерде көрген секілдімін. А? Ау, стоп. Мынақта не пәле, мен мына жерден өзімнің атымды көргендей болдым ғой. Ананы қараңыздар, Джонни деп жазылып тұр. Менен сонда өліп қалғаны ба не мен? Ар жақта мен өзімнің атымды көріп отырмын ғой. Жақсы, тек қана мен Джонни емес, басқа да бір Джонни деген адам жерленген шығар бұл жерде. Әйтпесе невозможно ғой бұл деген менің. Мына жерде өлген деп атым жазылып тұрса, ал мен мотоциклмен тірі жүрсем, қарап көрейікші қазір Джонни деген жазылған жер қай жерде тұрған. Осы жерге жақындайық. Мотоциклді бір осы жерге ұмытпайтындай жерге қойып кетейік. Ешкім ұрлап кетпейтін шығар. Ұрлап кеткен жағдайда мен бір өзім сияқтымын ғой мына қаланың ішінде. Джонни деген зираттың басын көрдім. Қазір жақындап көрейік. Мінекей осы жерде Джонни деп жазылып тұр. Сонда мынаның ішінде мен жатырмын ба? Жоқ, мүмкін емес, бұл мүмкін емес. Менен басқа тағы да бір Джонни деген адам шығар бәлкім. Ары қарай кете берейік. Айттым ғой, өзінің шірік бір көлігімен алысқа қарай кетпейді деп. Қазір газды по полной бассам, Кадиллак пен Арқан жетіп алуым тиіс. Міне, жақындап қалдым как раз. Бұрышқа қарай былай тақап жіберейік қазір деген.
Ооо, манауын деген тұрғысы келмей ма, не қылдейді манауын өзі деген шыққысы еліп соншалықты. Маска деген бір, менде қазір бір ой бар. Эй, мынау не пәле? Мен неге тұрып қалдым газды полный басып жатырмын ғой? Маска, ақыры жегілгеніңді мойындамадың ба сен? Сенде бұндай күш бар деп ойламаппын. Сен маған қарай кел, банк тонап бұл қаланы жаулап аламыз. Мен сен секілді нәрселермен айналыспаймын. Маска, сенің бізбен қырылып жүргеніңнің тіпті де мағынасы жоқ. Оның барлығы да бір кездейсоқ түсініспеушіліктен болды. Бізге қарай кел, арадағы даудамайды шешейік. Опа, Джон, өйтірі қалдым екен. Мен соңғы рет қалдырып кеткенімде примерно бір сағат өткен секілді. О, жатыр екен ғой, Джонни. Әйтеуір ауруханаға апарған кезде тірі болса болды. Кеттік, Джонни. Емделуге барамыз. Ал кеттік ал. Зато ертең осы оқиғаны ертең қызықтап бір еске аламыз ғой.